Армысыздар көрермен. Бүгін ойсаларға өзекті тақырып түрткі болды. Сондықтан сөзімді сауалдан бастағанды жөн көрдім. Әйелге қол көтеру тыйылмай тұр. Бұл тақырыпты қозғау мағанда оңай емес. Десе де, барынша жеткізуге тырысайын. Әйел адамға қол көтеруден қайтпайтын ер адам ең бірінші агрессор. Отбасымдағы үлкенді де кішіні де ашсам алақанымда жұмсам жұдырығымда ұстаймын дейтін мейірімсіз адамдар да бар. Жыл сайын қаншама әйел, қаншама бала тұрмыстық зорлық-зомбылық құрбаны болып жатыр. Мұндай қиын жағдайда жан ашыр адам болса жақсы ғой. Ал егер барар жері ашар есігі болмаса, бұл адамдардың жағдайы қандай болатынын ойлап көрдіңіздер ме? Әрине қорқынышты. Отбасылық зорлық-зомбылықтың салдары қаншама адамның тағдырына балта шапқанын білесіз бе? Зорлық-зомбылықтың кесірінен қаншама отбасымыздың шаңырағы ортасына түсті. Ыдыс-аяқ сылдырламай тұрмайды, ұят дегенді ойлап қаншама адам әлі мәселесін айта алмай жүр. Сұрадық па? Бұл сауалды өзімізге қаншалықты жиі қоямыз? Оның салдары қандай боларына үңілдік пе? Отбасындағы жанжалдан кейін өз-өзіне қол салған қаншама адам бар. Бұл кімнің кесірінен? Жауапкершілігін кімнен сұраймыз? Қарап отырсақ, сұрақ көп. Тұрмыстық зорлық-зомбылыққа статистика ретінде қарайтындар да бар. Енді біріне ол біреудің жеке проблемасы. Сондықтан оған араласпайды, араласқысы келмейді. Ал шын мәнінде зорлық-зомбылық ол тек ұрып-соғумен шектелмейді. Бұл адамды моральдық тұрғыдан басыну. Отбасылық жанжалдың әр құрбаны үшін бұл жанын жегідей жейтін үлкен трагедия. Бүгінгі бағдарламада осы тақырыпты көтеруімнің реті де бар. Өткен жолы ел президенті халыққа жолдауында азаматтардан, қоғам белсенділерден шағым арыз көп түсетінін айтты. Зорлық-зомбылыққа қатысты жазаны күшейту үшін бас прокуратураға тапсырманы берді. Қазіргі заңнамада тек жыныстық сипаттағы зорлық-зомбылық қылмыс ретінде танылады. Ал әйелді үнемі ұрып соғатын адамды жауапкершілікке тарту үшін зардап шеккен кісі шағым жазу керек. Көбіне әйелдер сол шағымды жазбайды. Неге? Оған бірнеше жауап бар. Үрей, қорқыныш, өз-өзіне сенбеу, мәселе көп. Шағым жазылған күннің өзінде де жазаның ең қаталы 5 күнге қамауға алу. Тіпті полиция қызметкерлерінің өзі бұл жазаның түрі жеткілікті емес дейді. Агрессор отбасына қайта оралады, жанжал қайтадан басталады. Естеріңізде болса, 2020 жылы отбасылық зорлық-зомбылық туралы заң қабылданып, жаза күшейту туралы жоспар болды. Алайда белсенділер тарапынан сын көбейді. Ақыры заң қайтарылды. Өкінішке орай сол кезде заңға қарсы айтқан кісілердің көбі оны теріс түсінді. Айтылған сын отбасы мен баланың еркіндігінің құқығының айналасынан шыға алмады. Әрине, мен де анамын. Сондықтан ата-ананың уайымын мен де бір адамдай түсінемін. Десе де заңның ішіне ешкім үңіле қоймады. Сол кезде мемлекеттік органдар неге үнсіз қалды? Неге сол кезде министрліктер, жергілікті әкімдіктер үнсіз болды? Заң жобасының нормаларын неге дұрыс түсіндірмеді? Егер қоғамды алаңдататын сауал болса, оны ашық талқылау керек. Солай емес пе? Қазір теріс жағдайдың куәсі болып отырмыз. Әр екінші отбасы ажырасады. Неге? Қазақстанда суицид көп тіркеледі. Себебі не? Неге балалар өмірін оңай қиып кетеді? Мұның бір себебі отбасыдағы жанжал, отбасыдағы қиындықтар. Биыл бірнеше дағдарыс орталықтарын аралап көрдім. Қиын жағдайға түскен әйелдермен сөйлестім. Естігенімді сіздерге жеткізу өте қиын. Қалайша ең жақын деген адам өзінің жарына, баласына, қарт ата-анасына қатыгездік жасайды. Өте ауыр сұрақ. Егер отыра берсек, онда мәселе шешілмейді. Шешім бар.
отбасыдағы зорлық-зомбылық тек полиция, прокуратура, соттың қарар мәселесі емес, бұл барлық мемлекеттік органдардың да мәселесі. Сондықтан жүйелі іс-шаралар керек. Бірінші қадам жасалды. Қасым Жомарт Тоқаев отбасы институтын нығайту туралы заңды әзірлеуді тапсырды. Ана мен баланың құқығы бірінші кезекте қаралады. Былтыр заң жобасы көпшілікке талқылауға берілді. Пікірлер мен ұсыныстар да аз емес. Қазір заң жобасы мәжіліс қарауында. Қоғам болып тағы бір талқылайық. Әр пікір, әр ұсыныс маңызды. Сіздер қандай ой айтасыздар?